Достар, видео басталмай тұрып, сендерге Кензи Қазақ МКП Ешір деген өте топовый каналды ұсынам. Осы каналда сіздер не көре аласыздар? Осы каналда сіздер Bedwars, Skywars, тағы да осындай мини игры көре аласыздар. Және де сізге ұнайтын выживание көре аласыздар. Бұл каналда шапкасы мен авасы өте топ, так что осы каналға тіркеліп, бәр видеосына лайк қойып шығайық. Енді мен келесі рекламаға көшейін. Және де, достар, сіздерге Фудик Майнкрафт Пи деген өте топовый канал ұсынам. Бұл каналда сіздер тоже тағы да мини игралар көре аласыз, The Bridge, иногда стрим болып тұрады осы каналда вебкамен, анау мынау. Сол, достар, және де осы баланы мен от души құттықтаймын, өйткені ол Шелзидің конкурсынан иллюминатор деген привилегия жеңіп алды. Сол үшін осы каналға тіркеліп, видеоларын көретін болайық, достар. Болды, енді видеоға көшемін. Так, достар, міне, бізде Bedwars'тың каткасы басталды. Біз 8-де 2 деген режимді ойнатын. А, жоқ, 8-де 2 емес, 2-де 8. Так, достар, ой, лол, Грини өте біртүрлі құлады, достар. Жарайды, оған мән бермей ақ қоямыз, нечаянно құлап қалды. О да бірақ өте күшті кит болған осы матчта. Ультимейт па или Раша плюс па, сондай. Сол, достар, Гриниға рахмет менімен видео түсіргеніне. Если чё, Грини деген ой, Грини деген ютуберді білмесеңіз, ссылкасы описанияда болады. Соған кіріп тіркеле аласыздар Грини деген өте күшті ютуберға. Так, достар, біз уже ең бірінші болып, тоғыз ақ блок қалды. Бірінші болып центрға жетіп, аналар не дейді? Мына менде тоғыз ақ блок жетпейді ғой, мынау салынсын. Так, Грини, Грини, блок бар ма, берші. Блок, блок, блок. Жарайды, мынада бар екен. А, кстати, Гринидің жаңа скин көрдіңіздер ғой, а? Сол, оценка беріңіздер, міне, артында Қазақстан флагы бар. Сол өзі салды, достар, маған өте қатты ұнады. Міне, так. Блин, достар, блок бітті. Маған жетпейді ғой қазір. Так. Вроде жету, жо, жо, жо. А, жетпейді. Даже секірсем де астыма блок қоя алмаймын по-любому, өйткені блок жетпейді. Так, хоть бір-ақ блок қойыңдаршы ары қарай өзім. А, все, достар, кеттік, секіреміз де. Тез тез жүгіреміз, ана уже защитаға бара жатыр ана көк. Тез ұр, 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 ұр. А, мен өтіп кетейін дедім. Ой, блин, мына житель надоел. Так, а, жарайды, былай. Ё-ма, чуть-чуть тез қалғанда, ё-ма, тесікке қылайын дедім ғой, ё-ма. Так, ё-ма деген сөз көп айттым. Все, достар, изи, өте тез катка болды, достар. Сол үшін осы видеоға лайк, сіздерден 150 лайк жинайық, осы жаққа жинай алсақ енді. Так, достар, енді кім қалды? Біз қызылмыз, көктер қалды. Так, что-то көрінбейді. Қашып кеткен шығар кейбір көктер. Не, тірі қалу үшін. Так, астыда қызыл қалай жүр? Сол, достар, катка уже бітті. Сіздермен болған Ненрис. Сау болыңыздар. Де, жарайды, достар, мен тағы бір нәрсе түсіретін шығармын, өйткені мынау видеоға не подойдет, достар. Сол үшін тағы түсіремін, өйткені мына катка өте тез болып кетті. Болды, достар, келесі видеоны көресіздер. Өшірмеңіздер видеоны. Так, достар, міне, бізде енді The Bridge басталды. Біз менімен ойнап жатқан қазіргі уақытта Грини және Дейнер деген топовый балалар. Сол, достар, енді жыртамын деп ойлаймын. Менің командада Дейнер ғана түсті, Грини түспей қалды менің командама, бірақ мен бірінші голды тықтым. Осы матчты жеңем деп ойлаймын, осы катканы. Так, біз тез-тез барамыз, енді тез-тез строить етіп. Үйбай, Ицахнет ПВП забил очко. Мә, достар, мен түсінбедім, мынау қалай тез салды? Ё, уже екінші рет салды, надоел. Йо, достар, қараңыздаршы, қандай, ё-моё. Мынау капец. Мынау кәдімгідей читер, чипер деппін ғой, читер ғой. Осыған репорт лақтыру керек, достар. Нигін жаттап алыңыздар, Пепикста ойнайды, Ит Акниет ПВП деген нигі. Репорт мен сол лақтырмаймын қазір, өздеріңіз лақтырыңыздар. Red Wings, иә, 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 5-те 1 деп жыртып тастады бізді читер өйткені. Сол, достар, енді сіздермен болған Ненрис болды, The Bridge бітті. Сау болыңыздар, намасте деп айтып қойсаң, иә, біткен соң видео, лол.